Не жайында, брат, дейді. Әңгіме соңғы жаңалықтар талқылайық. Кешегі мысалға Ақтауда болған оқиға туралы барлықтарыңыз хабардар шығарсыздар. Көрдіңіздер, естідіңіздер. Екі жігітті, қазақтың жігітін балтамен ұрып, шынжырмен ұрып жатыр Ақтаудың көшесінде. Соған байланысты пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Закладчиктар екен, есірткі сатып жатыр екен деп дезинформация жіберді басында. Там сверху жанр тупо оружие. А? Жанр тупик, как всегда. Не Там oldu? угол отбит. Ага. Они сами видео вытащили и, блядь, ни вам, никому не отправляют его. Сейчас разберемся. Ну там маленький кусок, а они на весь увидят, он по-любому будет хотеть за это. Асеке Ақтауда болған жағдай туралы жаңа деректер шыққан жоқ па, дейді. Жаңа деректер шыққан жоқ, телевизордан көрсетіп жатқан полиция таяқ жеген екі жігітті ешқандай да есірткі сатқан бойынша дәлел келтіре алмаған. Есірткі сатуға қатыстары жоқ деп ресми түрде жауап берді бүгін. Шымкенттен салам, дейді. Сәлем бердік Шымкентке, шырайлы Шымкентке. Егер шынымен нашақорлар болса, обалы жоқ деп ойлаймын, дейді. Нашақорлар болғанның өзінде де заң бар ғой біздің Қазақстанда. Заң аясында істеліну керек қой бәрі. Нашақор екен деп балтамен чабам адамды. О чем речь, дейді, Сары Алматы. О жизни, о последних событиях. Дұрыс айтасыз, дейді Алмагүл 86. Біз құқықтық мемлекетте тұрамыз деп айтамыз, азаматтық қоғам құрамыз дейміз, демократиялық қоғам құрамыз дейміз. Ал бірақ көшеде елді балтамен ұру ол заңсыз. Заң бар деп ойлайсыз ба, дейді. Әрине бар ғой. Жеке тұлғаға қатысты, жеке тұлғаға қарсы қылмыс жасалса, олар жазасын тарту керек. Саламатсыз ба, мен ауырамын, жүре алмаймын, желкем ауырады, азда болсын садақа беріңізші, Каспий, дейді. Каспийіңізді жазыңыз, мұнда менің телефоным бос емес қазір. Садақа беретін ниеті бар адамдар болса береді ғой. жеті жүз жетпіс бес 272 28 86, дейді Қанат Али Қапан. Садақа беруге ниеті бар адам болса, мына кісіге Каспийні шамаларыңыз келгенше көмектесіп жүріңіздер. Салам алейкум, дейді. Жігіттер, ағайындар, ауызбіршілік керек бізге. Жан-жақты көріп отырсыңдар, соғыс басталып жатыр, дейді. Мына соңғы жаңалық арасында да атыс шабыс басталып кетіпті. Жан-жақта жаңағы соғыс басталып жатқан рас. Ауызбіршілік керек қазақтың жігіттеріне. Расында да ауызбіршілік керек. Брат, қалайсың, қал жақсы ма, дейді. Аман есен, бәрі дұрыс. Вечно недовольный. Иди штангу поднимай, лучше получается, чем болтать, чем ничего не понимаешь. В чем ничего не понимаешь. Радмир Радов, дейді. Радмир Радов. Мемлекеттік тілде жазыңыз мұнда пікірлеріңізді, комментарийларыңызды.
Әділет жоқ па деп ойлаймын, барлығы сатылады ғой шын мәнінде дейді. Әділеттілік бар ғой, кешегі қасақана денсаулығына зиян залал келтірген адамдар ұсталды. Енді тергеу жүреді, сот болады. Ассалаумағалейкум бауырым, қалайсың дейді. Шекарада дей ма, тәжіктер бастаған дей ма дейді. Кім бастағанын білмедім, әйтеуір Қырғызстан мен Тәжікстанның шекарасында қарулы қақтығыс болып жатыр. Соны жаңалықтан естідік. Жігіттер, бәріміз үлкен, кіші, кәріміз бірге болайық дейді. Өте дұрыс айтасыз. Екі адамды ұрғандарды ұстап па дейді. Ұсталды деп жауап берді ғой бүгін полиция департаментінің. Бұзақылықпен, хулиганствомен іс қозғалды деді. Ұсталды, сотталды. Сотталған жоқ әлі. Соттың алдында қазір тергеу жүреді ғой. Асеке әріптесіңіз бағанағы неге сізбен қазақ тілінде сөйлеспеді дейді. Қазақ тілін білмейді, содан кейін қазақ тілімен сөйлеспейді ол. Жалпы орыс тіліне қатысты мен әрқашанда айтып жүрмін, орыс тіліне мен қарсы емеспін. Орыс тілінде сөйлесе берсін. Орыс тілін білетін адамдар көшеде, бірақ қоғамдық орында, дүкенде мемлекеттік тілді білу керек. Одан кейін мемлекеттік органдарда да мемлекеттік тілді білу керек деп ойлаймын. Емтихан қабылдау керек. Сол үшін заңды күшейту керек. Бізде тек қана президентке үміткер адам ғана қазақ тілінен емтихан тапсырады ғой. Қалған мемлекеттік қызметке кіріп жатқан адамдардың емтихан тапсырғанын мен байқамаппын. Марғұлан Боранбай мен Ермек Нарымбай туралы хабарыңыз бар ма дейді. Ермек Нарымбайдың соты жүріп жатқанын білемін. Заречныйда, зонада жатқаным жайлы хабарым бар. Басқа ешқандай хабарым жоқ. Марғұлан Боранбай мен Данат Намазбайға 5 жыл срок беріп жіберді. Бауырым, елге қашан келесің дейді. Мен елде жүрген адаммын ғой, Қазақстандамын ғой мен. Қалай қазақ болып тұра, қазақ тілін білмейді осы адамдар дейді. Енді олар саясаттың құрбандары ғой.
Ондайлар көп қой, білесіздер ғой. Асеке, анау әкімдікке үміткер болып едіңіз ғой, немен аяқталды сол дейді. Сайлаудан жеңіліп қалдық, сонымен аяқталды. Ассалаумағалейкум жамағат, Қырғызстандан ысық салам дейді. Қырғыз еліне сәлем бердік. Қырғыз елінен де қарап отыр екен бізді міне. Қуантарлық жайт. Орынбордағы Астрахан, Омбы, Томск, сонда қазақтармен жақсы байланыста, араласта болу керек дейді. Билікке өткізбейді ғой олар ұлтшылдарды дейді. Сондай болу керек, я. Сонымен кешегі жағдай туралы айта кетейін. Ақтауда болған оқиға туралы. Асеке, әкім болу үшін ставка бар ма? Бар болса шамамен қанша дейді. Ауылдық округке әкім болу үшін ставка керек жоқ. Егер ауылдың халқы сайлауда сайлайтын болса өтіп кетесіз. Қазір бұрынғыдай жаңағы Нұр Отан нелерін етпейді. Биыл сайлау болды Бәйдібек би ауылында. Халық өзі сайлады өз әкімін, ауылдың жігітін сайлады. Бақылаушылар бәрін қарап, сайлау комиссиясын тырп еткізбей ұстап отырды. Кешегі Ақтаудағы оқиға бойынша айта кететін. Ашына қазақ давай про Ақтау, про самосуд дейді. Иә, сол туралы айтайын деп отырмын. Оларды жаңа закладчик деп айтты басында. Закладчик болғанның өзінде оларды сабап, балтамен ұрып, шынжырмен ұратындай оларға кім құқық берді? Олар құқық қорғау органдарында істемейді. Тергеу амалы деген не екенін түсінбейді. Жедел іздестіру шарасы деген не екенін білмейді. Адамдардың кінәсін дәлелдемеді. Оларға ұрып соғуға кім құқық берді? Ана видеоларды көрсеңіздер, адамның жаны түршігеді ғой. Жүрегі ауырады ғой адамның. Мен қарай алмадым, шынымды айтсам, басында бір-екі рет үзіп көрдім. Адамдар жалынып жатса да бұлшылдатып ұрып жатыр, балтаның несімен. Мен балтаның арт жағымен